Хабарымызды жалғастырамыз. 1913 жылдың 21 желтоқсаны алғашқы газеттік сөз жұмбақтың туған күні саналады. Бұл күн Гиннес рекордтар кітабына да енгізілді, алайда әлемдегі ең алғашқы сөз жұмбақ оңтүстік Африка еліне тиесілі екен. Сөз жұмбақтың шығуына орай ел аузында мынадай бір аңыз бар. Автокөлік апатында кінәлі деп танылған Виктор Орвилл сотталып, 3 жылға түрмеге тоғытылыпты. Аядай бөлмедегі еден торға ұқсас тас плиталардан жасалған екен. Әбден зеріккен Орвилл тор көзге ұқсас еденді сөздермен толтырып тастапты. Ойынды еріме кеткен өзге де сотталушылар бұл ойынды Капштат деп атап кеткен. Ал сөз жұмбақ құрастырушы Жанат Елшібек туралы естігендеріңіз бар ма? Келесі бейне материалға кезек берейік. Сөз жұмбақтың алғашқы нұсқасы 1875 жылы Нью-Йорк газетінде жарияланған. Кейінгі түрі 1929 жылы Англияның Санти Экспресс газетінде жарық көрген. Кейінде бұл танымдық өнер әлемге тарай бастады. Біздің елімізге сканвордтың келуі 20-шы ғасырдың ортасынан басталады. Баспасөзге өзінің 2000-ға жуық сөз жұмбағын жариялаған Жанат Елшібек бұл тақырыпты 60 сынында зерттей бастапты. 1984 жылы маусымдағы нөмірде тұтас жұмыр жер деп аталатын менің құрастырған 6 сөз жұмбағымды жариялады. Ал енді бұл сөз жұмбақта 1400-1500 тор көз болса, оны толтыру үшін 335 термин сөздер кетті. Сканвордтарды шешу маған ұнайды, бірақ бір-бірінен қайталанбаса екен. Әр сканворд неше түрлі алған сайын олар бір сұрақтар бір-біріне келе береді. Сосын бір-бірін ксерокопиядан өткізіп қайтатын бере беретін сияқты. Сосын кейде қызық болмай қалады. Көбіне неге пойызға жолға шыққанда шешуге тырысам сондай уақытта. Ал былай өзімнің оқу уақытында, өзімнің бос уақытында интернет арқылы сканвордтар шешуді ұнатамын. Өйткені сканворд адамның ой өрісін дамытып, өзінің ақыл деңгейін жоғарылатады деп ойлаймын. Адамды жастайынан бастап төзімділікке, шыдамдылыққа, білімділікке, ізденуге ұмтылдырады. Әр саладан, ғылымның, әр түрлі пәнінен, оқулыққа да қосымша құрал ретінде пайдалануға болар еді бұны кезінде. Сөз жұмбақтың қанша түрі бар? Сөз жұмбақ деп жалпы атаумен атайды да, ал сол сөз жұмбақтың ішінде криптограмма, ребус, чайн ворд, стрелкограмма, скан ворд, түрлі психологиялық, математикалық, логикалық ойындар бар. Ең алғашқы 60 скан вордты белгиялық Генри Блей жасап шығарған. Онда 7700-дей сөздер қамтылған. Оның рекордын жерлесі Роджер Бокер екі рет жаңалаған. Оның 60 скан ворды ені 53 сантиметрлік, ұзындығы 35 метр болған.